Қызылорда облысына қарасты Қармақшы ауданын газбен қамтуға 7 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінді. Құрылыс жұмыстарын шілде айында бастау жоспарланған. Жоба аясында 7 елді мекенге көгілдір отын жеткізіледі. Бүгінде аудан орталығы толықтай газбен қамтылған. Ақа елді мекендегі үйлер мен мекемелерге де құбыр тартылып жатыр, дегенмен Байқоңыр қаласының іргесіндегі Төретам кентін газдандыру жұмыстары кестеден кеш аяқталған. Жоба былтыр іске қосылуы тиіс еді. Мегермекеме жұмысты өз деңгейінде дұрыс ұйымдастырмағасын. Сосын ар жағында біз өзіміз тарапымызда жаңа тексеру жұмыстарды ұйымдастырған нәтижесінде шыққан кемшіліктерді қалпына келтіру. Бірақ дегенмен де бүгінгі күні газбен қамту мәселесі толығымен шешіліп отыр. Кезек-кезегімен Төретам кентінде де тұрғын үйлер қазіргі таңда газды пайдаланып жатыр.